Елорданың өзінде 300 адам карантин тәртібін бұзған. Олардың барлығы дерлік әкімшілік жауапкершілікке тартылды, тіпті 70-ке жуығы қамауға алынған. Бірақ полицияның өзіне бой бермей желігіп жүргендер әлі де жетерлік. Осыған байланысты тәртіп сақшылары арнайы рейд ұйымдастырып, бейсауат жүрген жұртқа үйде отыруды тағы да қатаң ескертіп жатыр. Здесь карантин с 30 марта нынешнего года. Елордадағы орталық көшелердің бірі. Күшейтілген тәртіпке қарамастан көлік көп бұнда. Осыған байланысты полиция қызметкерлері жолды бөгеп әр жүргізушімен жеке-жеке түсіндірме жұмыстарын жүргізуде. Әйтпесе 10 күннен бері айтылып жатқан талаптарды көпшіліктің ескеретін түрі жоқ. Осы шектеу енгізілгелі бері 28-29 наурыз аралығында Нұр-Сұлтан қаласының полиция қызметкерлері 198 адамды әкімшілік жазаға тартып отыр. Оның ішінде 77 адамға айыппұл салынып отыр. Егер де жалпы 22-сінен бастап карантин режимін енгізілгеннен бастап алатын болсақ, барлығы Нұр-Сұлтан қаласы бойынша 336 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Оның ішінде 75 адамға сот 15 тәулікке дейін қамауға алу жөнінде шешім қабылдап отыр. Тәртіпті бұзғандар арасында полиция қызметкерлерінің ескертпесін елемей, тіпті оларға қарсылық танытқандар да бар. Олардың мәселесі енді сотта қаралмақ. Бұған қоса қала маңындағы өткізу бақылау бекеттеріндегі жағдай да мәз емес. Бүгінгі дейін осы бекеттерді айналып өтпек болған 100-ге жуық адам ұсталған. 69-ы қамауға алынды. Өткізу бақылау бекеттеріндегі тәртіпті және ондағы тәртіп сақшыларының талабын пысқырмай қарсылық көрсеткен жағдайлар болды. Онда жүргізушілер қамауға алынады. Осын негізге ала отырып, қала тұрғындарына тағы да ескерту жасағым келеді. Таныс тамырмен не басқа да амалдар арқылы бекеттен өтемін деп үміттенбесін. Жағдай қатаң бақылауда. Бұған қоса қазір қаладағы сергек бейнекамераларына қатысты әлеуметтік желілерде алып қашпа әңгіме көп. Сала басшылары тәртіп болу үшін бұл жүйені барынша қолданатындарын айтады. Бірақ осы сергек арқылы жаппай айыппұл салына бастағанын растамады. Әзірге тек ескерту жасалып жатыр. Аслан Қаженов, Ерлан Наурызбаев, Хабар 24.